Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Алдындағы видеоларда бар, нөлден үй салу деген. Сол үйдің крышасына келдік. 13-те 11, 13-те 12. Крышасына келдік. Крышаның түзілігін осындай жерден атады. Неке, бүйтіп түзілігін көресіздер. Онан кейін мына жағын түзілігін көресіздер. Бүйтіп крышаны дұрыс жауып атына, жаумай атына. Бұрынғы видеоларда да көрсеткенмін. Жиегіне 60 сантиметр шықты бұнда. 60 сантиметр. Кейін қапталады жиегі. Түзілігін бүйтіп жерден қарайсыздар бүйтіп. Неке. Сол кезде бірден көрінеді, қисық қағып жатса, түзу қағып жатса. Крыша жаптырып жатсаңыздар біреулерге. Қабырғаңда түзілігін қарап отырыңыздар. Қабырғаның түзілігі түп-түзу. Мына жақтан келесіздер де бүйтіп, келесіздер де былайынан қарайсыздар. Одан мына жағын бүйтіп қарайсыздар. Артқа қарай жүрген кезде түзілік қисығы көрініп тұр. Бетіне 50-60 сантиметрден обрешетка қағылып, пропностилға таяды енді. Астына тіреуін тіреген. Биіктігі 3-те 80 болды. Ана ненің шипірдің мына соңғы салынған стропиланың биіктігіне дейін. Осы сырттан қараған кезде сәніне келіп тұр үйдің. Өте биік болып кетсе де, өте тапал болып қалса да үйдің түрі келмей қалады. Сол үшін де осындай 3-те 80 қылдық барлығын. Мына үйлердікін қарасаңыздар да сәніне келтіріп шипырлаған. Мына 4 метр болып кеткен ба, сәл ыңғайсыздау көрініп тұр. Биіктеу өте тік. Көршілер бетон қабылдап жатыр фундамент дейді. Мына жақта көршілер толығып жатыр. Свет тартылды келгелі. Бұл поляға светке 300 мыңнан астам ақша кетті. 330 мың ба, 120 мың ба. Алматы облысында сондай 300-дің айналасында свет кіреді, суда солай кіреді, водопровод плюс-минус, газ да сол шамада кіреді. 400 мыңға шығып кетеді деймін газдың тартуы. Неке мына бұрыш тексергенде де бұлайынан тексересіздер, онан кейін қайттан бұлайынан тексересіздер, бүйтіп қарап. Кірпіштер бір сызықтың бойында. Ағаштар да бір сызықтың бойында жатыр. Үйдің сәніне кетті мына биіктігі. 3-те 80. Шетіне дейін. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, кезекті шипырға келді. Шипырдың обрешеткасын қағып болды. Алдыңғы видеоларда нөлден үй салу деген барлық нөлінен бастап осы үйдің өрілгені, ағаш жайылғаны, сейсмопояс құйылғаны барлық видеолар бар. Мінекей жерден осылай қарайсыздар. Шипірді тегіс қағып ма, тегіс қақпай ма деп бүйтіп былай қарағанда түп-түзу көрініп тұр, көрдіңіздер ме? Қалай тексеру керек жолдарын көрсетіп жатырмын. Былай қарағанда неге? Ана бұрышта бір-екі ағаш кесілмей қапты. Оны комментарияға жазбай-ақ қойыңыздар. Шипір жауып кетіп кесе салады енді. Ана артығымен тұр ғой, крыша. Жоғарыда бір ағаш, мына жерде бір ағаш, әшейін тастай салған ағаш ау деймін. Оны түзулеп кесіп тастайтын болады. Кірпіш өрілді, мына жер котельный, одан кейін спальный, мына жер кладовка. Көрпе-төсек жинап қоятын жер. Былайынан кеп, астынан келесіздер де бүйтіп тексересіздер неге. Шипір бір сызықтың бойында жатыр неге. Түсінбейтін кісілерге, білмейтін кісілерге айтып отқаным. Одан кейін обрешетка қағылды. Қаңылтыр қағылады енді. Бұл үйге мықтылығы дұрыс па, дұрыс емес па, 50 сантиметрден жүреді бұл. Пропностил қағылатын болса. Ал черепица шипір жабам десеңіздер, толығырақ көрсететін болам. Оны да шипір жауып отқан кісілер болса, черепица. Сонан кейінгісі 25-тен түседі. Әр валынаның астына түсіп тұрады.
үй салу жұмыстары толықпен барлығы стройка советы лайфхак каналында, YouTube каналда бар, бригадалар бар, чистовой ремонт, черновой ремонт барлығы көрсетілген. Телефон номерлері бар. Универсал бригада бар алдыңғы видеоларда.